Алматыда дәмханалар мен асханалар ғана емес, қымбат мейрамханалар да санитарлық талаптарға сай келмейтін боп шықты. Дәмі тіл үйірер шетелдің түр-түрлі тағамдарын ұсынған сондай ресторандардың бірі бүгін жабылып тынды. Ашылғанда небәрі екінші күн болған нысан қолданылған бетперделер мен қолғаптарды тағам қалдықтарымен бірге қоқыс жәшігіне тастаған екен. Мұны көріп шошынған шенеуніктер әй-шайға қарамастан мейрамхана есігін жапқызды. Қаланың қақ ортасында орналасқан бұл италиялық ресторанға жақында ғана нақ сілекей шұбырат, ыстық пицца мен қызанақ қосылған ризоттаның иісі маңайға тарап есті тандырған, алайда қолтығына папка қысқан тексеруші топ тамақ емес, кіре бергеннен антисептик сұрады. Осылайша тексеріс мейрамхананың төрінен емес, дәретханасынан басталды. Бұрш-бұршты тінтіген тексерушілер мұнда айтпай келген, сондықтан болар мейрамхана қожайыны біраз сасқалақтап санитарлық талаптардың сақталғанын айтып сендірді. Десе де келген комиссия кәсіпкерге сенбей, заласыздандырғыш заттарды қолына жағып, тіпті иісіне дейін иіскеп көрді. Одан қалды даяшыларды тізіп қойып, сұрақтың астына алды. Тіпті медициналық білімі жоқ бармендерге дейін дене қызуын өлшеу бойынша емтихан тапсырды. Мы измеряем температуру тела. Насколько оно рабочее, можете замерять? Пожалуйста, вот. Да? Нет, мое, пожалуйста. 36,6. Мейрамханалар тура дәріханаға айналғандай, себебі үстел үстінде буы бұрқыраған, ыстық тамақтан бұрын бума-бума бетперде тұр. Тексерушілердің бір тобы дәретханаларды қарап жатқанда енді бірі арақ шарап толы бардағы санитарлық талаптардың сақталғанын тексерді. Шенеуніктер тіпті қоқыстың аузын ашып көрсетсек бекер емес екен, себебі кейбір пысықайлар тамақ қалдықтарын тастайтын жәшікке қолданылған бетперделерді де лақтыратын боп шықты. Олар сол күні жабылып тынды. Все вот эти требования будете выполнять, потом уже будем думать, чтобы ваше открыть. Хорошо? В данный момент сейчас все рабочих места пусть покидают, заказы все выполняйте, и все, объект закрывается у вас. Бұл дәмхана клиенттеріне арнап, кіреберісіне біз сіздерді сағындық деген жазба да іліпті, бірақ сағынышын сол күйі баса алмай кетті. Жалпы бүгінге дейін Алматы бойынша мыңнан аса нысан тексеріліпті. Санитарлық талаптарды сақтамағандары некен саяқ дейді мамандар. Айыппұл төлегісі келмегендері залалсыздандырғыш заттарды литрлеп сатып алып қойған. Арун Ортай, Владимир Бахчеванов, КТК, Алматы.